Көкші тұрғындарын аспап шеберлері сырла өйіндермен таңға жайып күйге бөледі. Жана форматта өткен шығармашылық кеште тыңдармандар кофеден дәм тата отырып, жанға жайлы романтикалық ортада жүректен шығып бойға тарайтын сазда өйіндерден рухани азық алды. Сегодня мы пригласили наших. Біз бүгін тыңдармандарымызды ерекше романтикалық концерттік бағдарламамызды тамашалауға шақырдық. Біздің мақсатымыз қазіргі заманауи қазақ әндерін халық арасында кеңінен насихаттау, дамыту болып табылады. Қазақ сазгерлері қазақ әуендерін өте жақсы жазып келеді. Біздің кәсіби музыканттарымыз заманауи ән композицияларын орындау шеберліктерімен барлық әлемді баурап алды деп айтсам, қателеспеймін. Бізге шетелдіктер жиі хабарласып, біздің әуендерді тыңдайтындықтарын айтып тұрады. Кеш барысында көпшілікке танымал композициялар орындалды. Сені сүйем, ансайды жаным, жүрек үні, сүйікті етші, ақ құсым, сүйікті ме, және де тағы да басқа сезімге толы туындылар домбыраның шегінен төгіліп, саксофон үнімен үйлесім тапты. Маған концерт өте қатты ұнады. Біз кештен әдемі әсер алып, жақсы демалдық. Әртістерге жетістіктер мен сәттілік тілегім келеді. Кеш бойы жақсы атмосфера сыйлап, таңға жайып күйге бөледі. Барлық достарымен жақсы демалып, қызықты кешке қатысқаныма қуаныштымын. Аталмыш концертке жастардан бастап орта және жоғарғы буын өкілдері қатысты. Кәсіби музыканттар Дмитрий Петюл мен Саят Бабаев Көкшетау тұрғындарымен қонақтарын екі күн бойы сазда өндерімен қуантпақ. Ерзат Смағұлов, Жүрсін Өмірзақ, Рахат Жұмабек, Көкшақпарат.